Сальпугалар өрмекші тәрізділер қатарына жатады және Австралия мен Антарктидадан басқа барлық континенттерде кездеседі. Қазіргі уақытта сальпугалардың 1000-ға жуық түрлері белгілі. Олардың көпшілігі ыстық шөлдерде кездеседі. Олардың денесінің ұзындығы түріне байланысты 4 мм-ден 7 см-ге дейін болуы мүмкін. Сальпугалардың көпшілігінде бір ғана жұп көз бар. Олардың құрылымы өте күрделі. Дегенмен олардың негізгі сезімі ол сезу мүшесі. Олардың ауыз аппаратының бөлігі хелицералар деп аталады. Сыртқы түрі бойынша тырнақтарға ұқсайды және олжаны ұстап, оны ұсақтау үшін қажет. Хелицералардың көмегімен сальпугалар өз олжасын асқорыту ферменттерімен ылғалдандырады. Нәтижесінде қоректік сұйықтық пайда болады. Ол ауыз қуысы арқылы сіңіріледі. Олар өте ашкөз жыртқыштар. Көбінесе олардың жеміне әртүрлі жәндіктер жатады. Олардың ең маңызды аң аулау құралдарының бірі педипальттар. Олар ұзын сезімтал шаштармен жабылған және сезу мүшесінің негізгі мүшелері болып табылады. Сондай-ақ педипальттардың ұштарында сорғыштарға ұқсайтын және сальпугаға тіпті өте сақ жерді ұстауға мүмкіндік беретін арнайы органдар бар. Мысалыға, шегірткелер. Епті аяқ-қолдардың және жылдам реакцияның арқасында сальпугалар құмырсқалар мен термиттердің отбасыларына жалғыз өзі шабуыл жасап, оларды көп мөлшерде жеуге қабілетті. Скорпион өте қауіпті қарсылас. Сальпуганы өлтіру үшін улы құйрығымен бір шақса жеткілікті. Бірақ сальпуга скорпионға алдынан шабуыл жасамай айналып өтіп құйрығынан ұстауға тырысады. Бұл әрекеті сәтті өткенде күшті хелицералар скорпионның улы қаруын істен шығарады және ол оңай олжаға айналады. Кішкентай өрмекшілердің, тіпті улы қарақұрт сияқтылар да сальпугаға қарсы күресте жеңу мүмкіндігі жоқ. Сальпугалардың өздері у шығармайды және олжаға қарсы күресте тек өзінің ептілігі мен күшіне сенеді. Олар өте агрессивті және көбінесе өздерінен кем түспейтін олжаға шабуыл жасайды. Мысалыға, кесірткелер. Хелицералар арқылы кесірткенің күшті терісін оңай тістеп, тіпті кішкентай сүйектерін ұсақтап жібереді. Сальпугалардың үлкен түрлері кішкентай сүтқоректілерді де өлтіруге қабілетті. Мысалыға, тышқандар. Тіпті демалу үшін қолайсыз жерді таңдаған құстар да оның қорегіне айналады. Кейбір түрлерінің тез реакциясы және дамыған педипальттары бар. Олар ұшатын олжаны ұстауға қабілетті. Олардың көпшілігі түнде тіршілік етеді және баспана ретінде шұңқыр қазады. Қазу кезінде топырақ өте тығыз болса, олар тек күшті аяқтарын ғана емес, сонымен қатар хелицераны да қолданады.
қазылған шұңқырдың ұзындығы 30 сантиметрге жетуі мүмкін. Сальпугалардың тыныс алу жүйесі басқа өрмекші тәрізділердің арасында ең тиімдісі. Бұл оларға өте белсенді өмір салтын жүргізуге мүмкіндік береді. Олардың кейбір түрлерінің максималды жылдамдығы сағатына 16 шақырымға жетеді. Бұл оларды жердегі ең жылдам жәндіктерге айландырады. Сальпугалардың артқы аяқтарында маллеол деп аталатын арнайы мүшелер бар. Олар сезу мүшесі үшін пайдаланылады, және де маллеол белгілі бір химиялық заттарға сезімтал. Мысалы, жұптасатын серіктесті іздеу кезінде маңызды болуы мүмкін. Жұптасар алдында еркегі ұрғашын тауып алған кезде оның жыныс мүшелерін өзінің холецерасымен ашады. Содан кейін аталық жыныс жасушалары бар сперматофорды хелицерлердің көмегімен ұрғашының жыныс мүшесіне енгізеді. Біраз уақыттан кейін аналық шұңқыр қазып оған жұмыртқа салады. Кейбір түрлерінде жұмыртқасынан балалары жарып шыққанға дейін аналығының қорғауында болады. Балалары туыла сала өзімен өзі болып, өлшеміне сай кез келген олжаға аң аулай бастайды. Сальпугалар қорқынышты беделіне қарамастан адамдарға үлкен қауіп төндірмейді. Олар адамдарға өте сирек шабуыл жасайды, бірақ немқұрайлы қатынас жасағанда олар өздерін қатты қорғайды. Сальпугалар улы болмағанымен, оның ірі түрлері хелицерлері арқылы адам терісін тістеп оңай тесіп жібере алады. Тіпті инфекция жұқтыруы да мүмкін. Табиғатта сальпуга көбінесе адамдардың көлеңкесіне қарай тартылады. Өйткені олар бұл құбылысты өздеріне қауіп төндіреді деп қателеседі. Сальпуга түрлерінің көпшілігі адамдар жоқ жерлерде тұрады. Сол себепті олардың саны айтарлықтай жоғары болып қалады. Егер сізге бұл бейне ұнаса, лайк басып, өз әсерлеріңізді комментарияға жазыңыздар. Бүгінгі күн осымен бітті. Сау болыңыздар.